Шахардагы үйлөрдүн бирине сән кирди. Станислав Алерт есимдүү сүрөтчү облыс орталыгындагы эски имараттардын бирине сүрөт салып, тургундардын таңданысын туудурду. Бул жолу таланттуу жан таңдаган такырып да эрекше. Тилиш толуктурат. Алыстан көз тартар сүрөт Интернационал көчөсүндөгү 5 кабаттуу үйдүн биринде миң муңдалап тур. Баспананын сол жак кабыргасында гарыш алемы бейнеленген. Әрине, эң алдымен космонавт әуе кемеси менен жер шарын айкын көрүүгө болот. Сүрөттүн астыңгы жагында 1961 деген сандар жазылган. Бул Юрий Гагариндин алгач болуп космоска ушкан жылы. Сама тематика, связанная с космосом, она... Мені үнемі ғарыш тақырбы қызықтырады. Мен еңбегімді жерлес космонавт Владимир Шаталовтың құрметіне арнадым. Менің ойымша сурет қараған адамға әлемнің шексіз екендігі турасында ой қалыптастырады. Үйдің қабырғасына осындай сурет салу қажеттігі туралы идея Нагимжан Ходжаевтікі. Өткен сайын өңі қашып тұрған қабырғаға өзгеріс қажеттігін теріскелік жақсы түсінген, бірақ не істеу керектігін білмеген. Осылайша суретші Станислав Алерттің көмегіне жүгініпті. Ну еще и главная цель данной стены была... Бұл жерде менің дүкенім орналасқан. Әрі өткен сайын сәні кеткен қабырғаны қалай безендіруге болатынын ойланатынмын. Мына сурет жараса кетті. Түнде жарық жанғанда тіпті құлпырады. Бұл туындыға қала тұрғындары қандай баға береді екен, оны өздерінен сұрап көрдік. Мне кажется, раскрашивает наш город. Сурет үйі ерекше көрік беріп тұр, ғарыш жақсы бейнеленген. Красиво, конечно, я думаю. Әрине, түсі суық жалаң қабырғаға қарағанда осынысы жақсы емес пе? Тақырып та, бояулары да барлығы бір-бірімен үйлесіп тұр. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.